Табиғат болғым келеді, айналаны бақылап тұратын. Аққуда болғым келеді, биіктен самғап ұшатын. Тау болғым келеді, шыңымен биік тұратын. Дауылда болғым келеді, суық ызғарды ұратын. Аспанда болғым келеді, әлемді бақылайтын. Жер болғым келеді, әлемнің байлығы бар. Білесің бе, әппақ қарда болғым келеді, ішкі дүниесін жасыратын. Жауында болғым келеді, тіршіліктің шөлін қандыратын. Күн болсам деймін, шексіз ыстығымен. Ай болғым келеді, ел білмейтін сырларымен. Кең дала болғым келеді, жан баспаған жапандағы. Ну орман болғым келеді, құшақтайтын адасқанды. Бірақ әттен пенделіктен аса алмаймын. Білесің бе, күз болып, сарайған табиғаттай болғым келеді. Күй кешкім келеді, сусыз қалған жапырақтай. Өкініш күйрейді табиғатқа қарасаң. Табиғат жылап тұрғандай болады, бірдеңе сұрап тұрғандай. Білесің бе, мына жалғанда адамдар табиғатты түсіне алмайды. Табиғатта тірі, олар да Алланың құлы. Олар да тіршілік етеді. Бәлкім олар да жылайтын шығар, бәлкім олар да өкінетін шығар. Бізге ол беймәлім. Не дегенмен табиғат бір жапырақтан құралады. Ал біздің жапырақты жүрегіміз сол табиғатқа тамсанып қарап түсінсе екен деймін. Табиғат бізге өмірдің қандай қысқа екенін көрсетіп тұр. Қарасақ бірден көрсетеді. Мезгілі келсе гүлдейді, адам өмірі сияқты. Мезгіл өз уақытымен келе бастаса сарғайып, қурай бастайды. Өмір қас қағым бәрімізге бірдей болып келеді.